Серік Ахметовке 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Бүгін ел тарихындағы ең атышулы сот ісіне нүкте қойылады деп күтілуде. Бұрынғы премьер-министр Серік Ахметов пен өзге де 20 лауазымды шенеунікке қатысты оқылуға тиіс болған сот үкімін қазақстандықтар ұзақ күткен болатын. Алдымен күндізгі 4-ке, кейін кешкі сағат 6-ға, одан кейін тағы 2 сағатқа шегерілген отырысқа айыпталушылардың туыстары мен жақындарынан бөлік қорғаушылардың кейбірі мен тілшілер қауымы да көп келді. Айта кетейік, Қарағанды өңірінің бұрынғы шенеуніктері лауазымдарын асыра пайдалану мен пара алу деректері бойынша жауап беруші орындығына отырған болатын. Елдегі ең аты шулы сот отырысының соңғы нүктесін қояды деп күткен халық далада ұзақ тұрды. Лауазымды тұлғалардың тағдыры шешілетін күні келушілердің қарасы көп болғандықтан жоғарыдан құлап кеткен әйелді жедел жәрдем қызметкерлері алып кетсе, ал құлаған тағы бір азамат қатты зақымданбаған. Әзірге белгілісі бас жарақатын алуы мүмкін деген әйел айыптаушылардың бірінің туысы деген ақпарат бар. Ал істің ең басты фигуранты бұрынғы премьер-министр Серік Ахметов кешкі сағат 6-дан кете үкім оқылады деп күтілген сот ғимаратына келгенмен судья шешім шығаруға асықпайды. Соңғы бір жарым жыл бойы қаралып жатқан қылмыстық істің соңғы нүктесін жариялау түскі сағат 4-ке белгіленген, бірақ отырыс уақыты өзгере берді. Күрделі істің қорытындысын тыңдауға келгендердің қарасы қалын, сот залы мен қосымша зал лық толы, оған сыймағандары далада күтіп тұруға мәжбүр болған. Ал үкім жария етілетін залды полиция қызметкерлері қоршап тұр. Бүкіл қоғам назарын аудартқан Серік Ахметов ісіне қатысты 50-ден астам арнайы сараптама жасалып, барлығы 260 адам сұралды. Әрине, 82 сот отырысын өткізген 4 бірдей құзырлы органдағылар үшін мәселенің аққарасын анықтау оңайға түскен жоқ. Бұрынғы шенеуніктерге үкімет қаржысын жымқыру, пара алу, қызметтік лауазымын асыра пайдалану мен кәсіпкерлікпен заңсыз айналысу секілді айыптар тағылған. Бір ғана Серік Ахметовтың үстінен 7 бап бойынша іс қозғалған болатын, бірақ кейін оның 4-еуі дәлелденбеді. Ал сот басталғалы бері 5 шенеунік қамауға алынып, қалғандары ешқайда кетпеу туралы қолхатпен бостандықта жүрген болатын. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро 31-ші арна, Қарағанды.